Бүгінде қаламыздағы әлеуметтік психологиялық оңалту орталығында балалармен 37 әйел мекен етеді. Орталық отбасында зорлық-зомбылық көрген құрбандарға жоғары сапалы көмек көрсетуге тырысады. Ол жердегі әр жанның жүрек қынжылтар оқиғасы бар. Алдағы материалда толық баяндалады. Біз әдеттегіде кейіпкеріміздің бейнесін көрсетіп, аты жөнін жарияламаймыз. Мадина үш баланың анасы. 14 жастағы ұлы және 2 кішкентай қызы бар. Алайда қазір оның жанында 6 айлық қызы ғана. Азаматтық күйеуіне кішкентай бүлдіршінін ғана алып үлгеруге мүмкіндігі болған. Жас кезінде тұрмысқа шыққан Мадина 20 жылдан кейін сабырлы байсалды болып көріне ғашығының қатыгез жанға айналатынын елестетеді алмаған. Олар 2002 жылдан бастап азаматтық некеде болғанымен 2013 жылдан бастап бөлек тұрыпты. Осы уақыт аралығында Мадина бәрін кешіріп келген. Мне покой не давал, деревню приезжал, прощение просил. Ол маған тыныштық бермеді, ауылға келіп кешірім сұрады. Оны кешірдім, аядым. Ол маған сабырлы болып көрінді және бұрын сонды үйленбегенін айтты. Говорил, что не женатый был. Бірақ оның бәрі жалған болып шықты. Келіспеушіліктер жеке үй салған кезден басталды. Ер адам үнемі әйелін қорлап, ақша мен мүлік үшін жанжал шығарған. Я вообще молчаливая сам по себе. Просто так не ругаюсь. Мен көп жағдайларда үндемеймін, ұрыс бастамаймын. Бұл жолы мен тек оған балалардың қажеттілігі үшін ақша сұрадым. Күз мезгілі еді. Сол үшін жанжал туындап қол көтерді. Осындай жағдайлар туындаған сәтте, бұл менің үйім, сенің ештеңең жоқ деп айтатын. И постоянно, когда вот скандал, он сразу говорит, это мой дом, твой год ничего нету. Орын алған кезекті жанжалдан кейін Мадинаның басы жарақат алды. Сол кезден екі баласын көрген емес. Құжат, киім кешексіз бауырындағы балаларысыз ауруханаға жеткізілді. Кейін оны қаламыздағы дағдарыс орталығына жіберген. Я ходила на улице, плакала ходила. Ноги замерзли, холодно тогда было. И мне это посоветовали суда обратиться. Қала көшелерін кездім, аяғым қатты тонды. Ол кезде күнде суық болатын. Менің бұл жерде таныстарым жоқ, анам да жоқ, ешкім де жоқ. Не в городе родственник никому нету. Матери нету, никого нету. Участковый принял, конечно, сразу меры. Учаскелік полиция бірден әрекет етті. Сот сараптамасы өтті. Бүгін учаскелік полициямен хабарластық. Алдағы уақытта сот отырысы болатынын айтты. Осындай ауыр жарақаттарға қарамастан жолдасына тек ескерту болады. И как мы связались с участковым буквально сегодня утром, сказали, что предстоит суд. Қазіргі уақытта Мадина тек балалармен бірге болуды қалайды. Бұл ретте дағдарыс орталығының қызметкерлері қарқынды жұмыс атқаруда. Жақын арада үлкен ұлы мен үш жасар қызы анасының қасында болатынына кәміл сенеміз. Я хочу, чтобы дети со мной были рядом. Мен қазір балаларыммен бірге болғым келеді, оны көргім келмейді. Балаларым бүгінгі күнге дейін жанжал мені ұрған сәттердің куәсі болды. Мен енді ондай жағдайлар қайталанғанын қаламаймын. Я не хочу, чтобы они видели это все. Бүгінде дағдарыс орталығында 37 адам тұрады. Атап өткен жөн, тұрғындар саны қалыпты жағдайдан асады. Бірақ орын жетпесе де мамандар барлық қажетті қызметтерді сапалы көрсетуге тырысады. Мөлдір Сағидолла, Сабина Рахымбай, Әмір Ерланұлы, Ертіс, Ақпарат.